Ассалаумағалейкум, сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен осындай үйде бар құрамдардан жасалатын және жаңғақ қосылған бетінде шоколадты глазури бар печеньені рецептісімен бөліскім келіп тұр. Сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Бізге бұл печеньеге қант керек, ванилин керек, разрыхлитель, ұн керек болады және жаңғақ. Менде грек жаңғағы, мен бұны оқтаумен уақтап алдым. Және жұмыртқаның 3 сарысы және сары май бөлме температурасындағы міндетті түрде. Ең алдымен жұмыртқаның сарысынан қантымызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Бұл печеньеде миксер міндетті емес, венчикпен істесеңіздер де болады. Бізде қант пен жұмыртқаның сарысы араласу қажет. Енді осыған бөлме температурасына сары майды салып, тағы да миксерлеп аламыз. Сары май міндетті түрде бөлме температурасында болу қажет. Енді осыған қопсытқыш және ванилин қосамыз. Одан кейін грек жаңғағын қосамыз. Тағы да миксерлеп жібереміз. Барлығы араласу қажет. Одан кейін ұнымызды саламыз, електен өткізілген, миксерлеп жібереміз де қолмен қамыр елейміз. Қамырымыз бір-біріне жабысып, біркелкі, сондай қолға жабыспайтын бізде сондай қамыр шығу керек. Ұнымызды үстелімізге кішкене сеуіп жіберіп, қамырымызды салып, кішкене елеп аламыз. Бізде жұмсақ жаңғақты осындай приятный дейді ғой, сондай қамыр шығады. Өте әдемі. Енді осыны екіге бөліп аламыз. Және кішкене дөңгелек формаға келтіріп, оны оқтаумен қазір біз жаямыз. Мінекей осындай қамыр. Біздің қамырымыз өте жұқа, өте қалың болмауы тиіс, және ол песочный тесто болғасын үзілмелі келеді. Сондықтан абайлап жайыңыздар. Өте жұқа қылмаңыздар. Кез келген осындай жіңішке стақанның түбімен, бет жағымен осылай бөліп аламыз. Дөңгелек формалар. Менде осындай болып шықты қалыңдығы. Енді 180 градуста 15 минут пісіріп аламыз. Бізде осындай печеньелер шықты. Менде 50 шақты шыққан болатын. Іші осындай. Бетіне қалауларыңызша шоколадты ертіп, осындай бетіне құйсаңыздар болады. Шоколад болмаса қимасаңыздар да болады, себебі бұл печенье онсыз да солай дәмді. Бұның бетіндегі шоколад кішкене қату үшін салқын жерге шығарып қойсаңыздар болады, немесе тоңазытқышқа салып қойыңыздар. Мінекей осындай печеньелер шығады. Үй іштеріңіз, әсіресе балаларыңыз өте қуанып қалады деп ойлаймын. Жасап көріңіздер.